Ата-анасыз су тоғандарына баруға болмайды. Шомылуға рұқсат етілмеген жерлерде суға түскен балаларды полицияға жеткізіп, ата-аналарына айыппұл салынатын болды. Айта кетейік, судағы қайғылы жағдайлардың алдын алу үшін осы жылдан бастап жаңа ереже енгізілмек. Осыған қатысты қарағандылықтардың пікір пайымы қандай? Жалпы қайда шомылуға болатыны турасында тілші әңгімесінде. Жаз мезгілі басталысымен қаламыздағы су қоймалары халықтың демалыс орнына айналатыны белгілі. Климатымызға сай санаулы ыстық күндері ересектер мен балалар күнге қыздырынып, суға түсіп шомылуға асығады. Бүгін аптаның жұмыс күні сейсенбі болғанына қарамастан, таңертең жағажайда демалушылар қарасы көп. Мұнда сондай-ақ ата-ананың қарауынсыз келген бір топ оқушылар да бар. Келушілердің айтуынша, кешкі уақытта бұл маңда адамдар тіптен көбейеді. Ата-аналарсыз балаларға өте қызықты болады. Себебі ата-аналар балаларға көп затты рұқсат етпейді. Балалар өздері шомылған кезде олар не істегісі келеді, соның барлығын істейді де. Ата-аналар оларға көп затты рұқсат етпейді. Биыл өткен жылмен салыстырғанда облыс бойынша су құрбаны болғандар туралы статистика өскен, және бұл 7 адамды құрайды. Оның ішінде 2 бала бар. Сондықтан да құтқарушылар мен полицейлер қайғылы оқиғалардың алдын алу мақсатында бірнеше шаралар енгізді. Яғни жабдықталмаған жерлерде ата-анасының немесе ересек адамның қарауынсыз шомылатын кәмелетке толмағандар полиция бөліміне жеткізіледі. Онда ата-ананың жеке басын анықтап, содан кейін профилактикалық әңгіме жүргізеді, немесе әкімшілік жауапкершілікке тартады. Родители должны как-то Ата-аналар балаларын міндетті түрде қадағалап, олардың емін еркін суға түсіне жол бермеу керек. Балалардың өздері де жауапкершілікті сезіну керек. Оқыс жағдай болса, арты жақсылыққа әкелмейтін сөзсіз. Бұл мәселе бойынша ересектердің пікірі әртүрлі. Біреулер қазірдің өзінде балаларға суға жақындауына мүмкіндік бермейді, ал кейбіреулер билік тағы да жауапкершіліктен әдейі жалтаратынына сенімді. Если мы будем их контролировать день и ночь, то Баланы күні-түні қадағалау мүмкін емес. Олар кішкене болса да тәуелсіз болып өсу керек. Біз өзімізде бала кезімізде осы жағажайларда шомылатынбыз және қайғылы жағдайлар өте сирек кездесетін. Жағажайлардың санын көбейтіп, қауіпсіздік шараларын күшейту керек. Біз ол үшін салық төлеп отырмыз ғой. Мұнда демалыс аймақтары бар. Біз жыл сайын осында демаламыз. Биыл оның да бағасы қымбаттап кетті. Айтпақшы, біздің түсірілім тобы қарағандылықтардың сүйікті жағажайына айналған орында да болып қайтты. Өткен жылы олар бұл жағажайда шомылуға рұқсат етілетінін мәлімдеген еді. Бірақ әлі күнге дейін суға таянғандардың бәрі тәртіп бұзушылар, ал жағажай сол күйі рұқсат етілмеген. Облыс әкімінің шешімімен 253 орын рұқсат етілмеген, яғни тыйым салынған орын болып табылады. Ол барлық жерлерде тыйым салу белгілері орнатылған. Суға түсу ережелерін бұзған адамдарға қатысты полиция өкілдерімен рейд барысында, патрульдеу барысында әкімшілік хаттама толтырылады. Ол яғни 364-ші бап бойынша әкімшілік бұзушылық кодексінің 364-ші бабына сәйкес ол жалпылама суға түсу ережесін бұзғаны үшін бірінші ретте ескерту, екінші ретте айыппұл салынады. Сонымен бүгінгі таңда Қарағандыда заңды түрде тек Федоров жағажайының сол жақ жағалауында ғана шомылуға болады, және ол жерге саябақтар басқармасы қызмет етеді. Биыл санэпидемиологтардың тексеріс жұмыстарынан кейін саябақ көліне шомылуға тыйым салынды. Біз рұқсат етілген жерлердің рұқсат етілмеген орындардан айырмашылығын табуға тырыстық. Мұнда одан асып жүзуге болмайтын арнайы қалқыма болады. Құтқару шеңберінсіз, шағын құтқару мұнарасы мен орындықтар болады. Алайда мұнда дәрігерлер мен құтқарушылардың өздері бар ма? Анықтай келе, біз жағажайда құтқару пункті болған. Мен онда кезекшілік ететін адамды аңғармадық. Белгілі болғандай, мұнда дәрігерлер мен құтқарушылар жоқ. Бұл дегеніміз, кенеттен қайғылы жағдай орын алған сәтте ешкім дереу көмекке келіп үлгермейді. Тек егер адам суға батып кетсе, онда бұл жағажайда кінәлілерді жазалау мүмкіндігі болады. Сондықтан да әр адам жауапкершілікті өзінен бастауы тиіс. Арман Қазбекұлы, Мейіржан Жұмамұратов, Наталья Заяц, 5-ші арна.